Қарқаралының көркем табиғаты мен тереңнен сыр шертер шежіресі ел өз саяхатшыларымызды былай қойғанда шетелдік қонақтардың өзін тамсандыратын аталасыз. Қазір бұл өңірде 400-ге жуық тарихи мәдени ескерткіш бар және 90 мың гектар аумақты алып жатқан ұлттық табиғат паркі орналасқан. Оны тамашалауға жыл сайын орташа есеппен 20 мың турист келеді екен. Бірақ өкінішке қарай сол жер жаһаннан жиналатын жиһанкездерді қабылдап, оларға қызмет көрсететін демалыс орындары ауданда жетіспей келді. Осыған орай кенжелеп қалған салаға қаржы құйғысы келетін кәсіпкерлерге жер телімдері ұзақ мерзімге жалға беріле бастады. Алғашқы нәтижесі жаман емес. Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы баяндайды. Табиғат аясында тұрғызылып жатқан мына үш глэмпинг жаңа жыл қарсаңында ашылмақ. Киіз үй пішіндес нысандардың екеуі қонақ үй, біреуі асхана. Оны салу үшін жергілікті жас кәсіпкер Айжан Оңғарбай 20 миллион теңге жұмсаған. Қаражаттың біраз бөлігін жеңілдетілген шартпен несие алыпты. Тағы бір бөлігі қайтарымсыз грант есебінде берілген. Әзірге тәулігіне 10 адамды қабылдай алады. Келешекте тағы үш глэмпинг салуды жоспарлап отыр. Болашақта осы жерде жоспардан кинотеатр ашылады, мына жерден. Және де балаларға арналған көптеген іс-шаралар болады, туристерге ұнау мақсатында. Және де мына жерден ұзыннан сезонная горка дейді ғой, сондай жыл бойына арналған сырғанақ болады. Қызығушылық өте көп, ұжыммен басталмай жатып, қазіргі кезде сұраныс өте көп. Қашан ашыласыздар деген сұрақ өте көп болып жатыр. Қазір Қарқаралда барлығы 35 демалыс орны бар. Мұнда бір мезгілде 3000 адам тоқтай алады. Бұл әрине жеткіліксіз. Себебі жыл өткен сайын туристер көбейіп келеді екен. Айталық, биыл тек 6 айдың өзінде 9000-ға тарта қонақ келген. Олар жергілікті бюджетке 265 миллион теңге кіріс әкеліпті. Туризм саласын дамытуға, кәсіпкерлікті дамытуға былтырғы жылы 8 жер телімі берілген болатын. Бұл жер телімдер ұлттық табиғи паркімен шектескен жаңағы табиғат аясында орналасқан жерлер. Биылғы жылы жер телімі, 7 жер телімі берілді. Ол 13,5 гектар болады. Енді жоспары бойынша бұл жер телімдерінде туристік нысандар салу жоспарланған. Бұған қоса биыл ұлттық табиғат паркінің аумағындағы 75 жер телімі де жалға беріледі. Бас жоспарға енгізілген. Қазір салалық министрлікте экологиялық сараптамадан өтуде. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зулпухар, Хабар 24, Қарағанды облысынан.